Бұдан былай бала бақшадағы балғындар мен оқушыларды тамақтандыру мемлекеттік сатып алу заңымен реттелмейді. Осыған орай білім мекемелері жарты жыл сайын байқау өткізіп бас қатырмайтын болды. Мектептегі ас мәзірін білім және ғылым министрлігі бекітеді. Бүгін сенат депутаттары мемлекеттік сатып алу туралы заңға бірқатар өзгерістер енгізіп жаңа жобаны қабылдады. Ол бойынша мемлекеттік сатып алуға қатысы бар тараптардың келісімі электронды шарт арқылы жасалады. Бұл ереже сыбайлас жемқорлықтың алдын алуға ықпал етеді дейді мамандар. Сондай ақ тауарлар мен қызметтердің орташа бағасы электронды форматта жарияланады. Жаңа заң бойынша мынау ауқымды көлемде қаржыларды мәселесінде электрондық форматта шарттар жасау. Екіншіден орта баға негіздемесін қалыптастыру. Яғни сатып алынатын тауарлардың, қызметтердің орта деңгейін қалыптастырып, сол арқылы оны жаңағы электрондық түрде барлығы көретін болады. Қазіргі жағдайда әркім прайс лист бойынша алып келеді, ортақ бір шешім жоқ. Бұл да жаңағы мемлекет қаржының ысырап болуына себебін тигізіп отырған бір фактор. Отырыс соңында сенат төрағасы Қасым Жомарт Тоқаев елбасы жариялаған ұлт жоспарын іске асыру аясында қабылданған заңдар бойынша қорытынды жасады. Олардың арасында әсіресе азаматтық процестік кодекс, кәсіпкерлік және еңбек кодекстерінің шоқтығы биіктеп атап өтті ол. Өз сөзінде сенат төрағасы құжаттардың барлық алдымен халыққа түсінікті, ал қолданыста ыңғайлы болу керек деді. Аталған заңдардың басым бөлігі келер жылдан бастап қолданысқа енгізіледі. Заң шығару үдерісінде сенат пен мәжіліс жаңғырту жөніндегі ұлттық комиссиямен және үкіметпен тығыз байланыста жұмыс жүргізіп, бірлесе тиімді еңбек етті. Палата қабырғасында өткен қызу пікір алмасулар мен жүргізілген арнайы жұмыстардың нәтижесінде депутаттардың ұсыныстары бойынша ұлт жоспарынан туындаған көптеген маңызды заң жобаларына нақты түзетулер енгізіліп, олардың сапасы арта түсті.